король Генрих VIII-дің соғысқа аты және Моцарттың 17 жасында өз қолымен жазған ноталары балғадан шығады. Кристалс бағалы кітаптар мен қолжазбалар атты аукцион жариялады. Ол Лондонда өтеді. Король Генрих VIII-ші хатты 1513 жылы шілдеде ағылшындар Геникат шайқасында жеңіске жеткенге дейін бір ай бұрын жазған. Ол Франциядағы генерал-лейтенантқа жүгініп, оны Теруан қаласын басып алуға және француздар жағында соғысқа неміс жалдамалыларын жалдауға шақырды. Хат 30-40 мың долларға сатылмақ болды. Генрих VIII-дің хаттары жиі пайда болады, бірақ бұл соғыс пен әскери стратегияға қатысты ерекше. Вольфганг Амаде Моцарт 1773 жылы Зальцбургте тұрған кезде жазылған. Бұл оркестрге арналған Д-мажор серенадасының 2-ші бөлігінің алғашқы 15 жолағы. Оларды 150 мың долларға сатуға ниетті. Моцарттан осындай нәрсе пайда болған кезде әрқашан үлкен толқу болады. Аукционда композиторлар Мендельсон, Берлиоз және Брамстың қолтаңбасы бар хаттар да сатылады. Чилидің астанасы Сантьягодан 60 шақырым жерде орналасқан Мелипилла қаласындағы мектеп ғимаратымен бірнеше тұрғын үйден тек күл ғана қалды. Орталық аймақтағы орман өрттері бәрін тып-типыл етті. Бұл 2-3 минутта болды, артық емес. Өрт жолдың сол жағына келіп кенеттен біздің жағымызға тарады. Барлығы өртеніп кетті. Мұндағы мектептердегі сабақтар тоқтатылып, Погорельс үшін уақытша баспана орнатылды. Жалпы орталық Чилиде ондаған өрт бар, олар 3,5 мың гектардан астам аумақты қамтады. Өрт сөндірушілер оларды бақылауға алуға тырысады. Аймақта 47 өрт туралы хабарланды. Оның 11-і әлі де өшірілмеді. Ауыздықтауға тырысып жатырмыз. 36-сы бақылауда. Бүгін 34 өрт сөндірілді деп айту маңызды. Кейбір тұрғын аудандар қауіпті аймақта қалды. Онда қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Жалын қатты болды, өйткені ол өте жылдам қозғалды. Жоғарыдан да көрініп тұрды. Чили жаз мезгілі, ал жылдың осы уақытында дала өрттері жиі кездеседі. Жоғары температура мен қатты жел ықпал етеді. Ірі өрт Мәскеу маңындағы Балашихадағы құрылыс гипермаркетін жойып жібере жаздады. Алдымен 200 шаршы метрлік ашық алаңда құрылыс материалдары өртенді. Содан кейін өрт дүкен ғимаратына тарады. Көп ұзамай шатырғылап оттегіге қол жеткізді. Осыдан кейін жалын тез тарады. Өрттің ауданы 9000 шаршы метрге дейін өсті. Сөндіруге 130-дан астам адам мен 42 бірлік техника жұмылдырылды. Тек 107 зардап шекті, түтінмен уланған. Ол ауруханаға түскен. Қалған адамдар дабыл қағылған кезде ғимараттан уақытында кетіп қалыпты. Ресейдің тергеу комитеті өрттің себептерін анықтайды. Нұсқалардың бірі қатты жаңбырдың салдарынан болуы мүмкін қысқа тұйықталу. Стройтрак гипермаркеті құрылыс материалдары мен басқа да тауарлардың үлкен жабық нарығы болды. Ішінде әртүрлі жалғалушылар бар, көптеген дүкендер бар. Бұл соңғы аптада Мәскеу облысында өртенген 2-ші гипермаркет. 9-ші желтоқсанда өрт Мега Химки сауда орталығында болды. Таңертең ерте Обью гипермаркеті өртенді. Өрт 17 мың шаршы метр аумақты қамтып, ғимаратта күзетші ғана қаза тапқан. Қалған қызметкерлер эвакуацияланып үлгерді. Тергеу комитетінің мәліметінше өрт қауіпсіздік техникасы сақталмаған дәнекерлеу жұмыстарынан басталды. Обью гипермаркеті толығымен жанып кетті. Сауда орталығының қалған дүкендері өрттен зардап шеккен жоқ. Кубаның жағалау күзеті бортында 10 шақты жолаушысы бар қайықты ұстап алды. Олар аралды тастап Америка Құрама Штаттарына жетуге тырысқан. Кадрларда жағалау күзеті құтқару кеудешелерін бортқа лақтырып жатқанын көруге болады. Қайықтың өзінде ақ туы салынған. Екі жолаушы қайықтан шығып жағаға жүзуге шешім қабылдады. Оларға шығуға көмектескен адам әрқайсысы жөнелту үшін шамамен 280 доллар төлегенін айтады. Мен теңіз жағасында болдым. Велосипедпен жүрдім. Содан кейін адамдар көп болатын және олар балыға уламайтын қайықты көрдім. Жағаға жақындаған кезде полиция келе жатқанда екеуінің суға секіргенін көзім шалды. Оларға жағаға жетуге көмектестім. Жағалау күзеті қайықтары жолаушыларға жағаға оралуға көмектесті. Олардың қозғалтқышы тоқтап түтін шығарды. Қайығы мұнда ағынмен бұзылды. Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Кубада көші-қонның жаппай өсуі Кариб теңіз аралында үлкен экономикалық құлдырауды тудырды. Кейбіреулер американдық Флоридаға дірілдеген кемелерімен жетуге тырысады. Флорида бұғазының ең тар жерінде Кубадан ақшқа дейін 180 километр, осылайша көпшілігі Орталық Америкаға және Мексикаға ұшып, құрлық арқылы ақш шекарасына жетеді. 2022 жылы ақш мексика шекарасында рекордтық 220 мың кубалық ұсталды. Олардың басым көпшілігі де босқын мәртебесіне өтініштерін қарау үшін Америка Құрама Штаттарына кіруге рұқсат етілді.
Аргентинадағы бұл кептірілген лагуна тарихи құрғақшылықтың нәтижесі болып табылады. Буэнос-Айрестен шамамен 80 шақырым жерде Наварро қаласының маңында балық пен ірі қара малдың қалдықтары күн астында пісіріледі. Апат елдің негізгі астық орталығы болып саналатын аймақтарды қамтыды. Бұл провинцияда бидай, жүгері және соя өсіріледі. Бұл фермердің өнімі әдеттегіден екі есе аз. Оның айтуынша, бидай малға шен болады. Соңғы екі жылда бізде су тапшылығы болды. Биылғы жылы біз ұзақ аймақшыны орташа өнімділіктің 50%-ына жете алмадық. Климаттанушылар құрғақшылықты Ла-Ниня құбылысымен байланыстырады. Бұл тынық мұхитының белгілі бір бөліктерінің бетін салқындату, атмосфераның тропикалық айналымының өзгеруімен бірге. Мұның бәрі кейбір аймақтарда қатты құрғақшылыққа ал басқа қалаларында бұрын-соңды болмаған жауын шашынға келеді. Сонымен қатар бұл жолы құбылыс әсіресе күшті әсер етеді, өйткені ол 3 жыл қатарынан жалғасып келеді. Аргентинада бидай жинау болжамдары қазірдің өзінде 21 миллионнан 13 миллион тоннаға дейін төмендеді. Соя бұршақтарында да осындай жағдай болуы мүмкін. Біз соя мен жүгері өсірудегі соңғы 20 жылдағы ең нашар сценарийге дайындалдық, және дәл солай болды. Қазір бәрі өте нашар көрінеді. Әзірге болжамдар көңілгін жетпейді. Метеорологтар ақпан айына дейін жауын шашын әдеттегіден аз болатынын ескертеді. Бұл жағдайда кей жерлерде ауа температурасы өте жоғары болып сақталады. Кенедағы Килиманджаро етегінде мұндай көріністі екі жылдан бір рет көруге болады. Масаев тайпасы олимпиада ойындарын өткізеді. Олар дәстүрлі бағыштау рәсімін ауыстырды. Содан кейін жас жігіттер жауынгер болады. Бұрын жас жігіт арыстанды өлтіруі керек еді. Бұл оның әлеуметтік мәртебесін бірден көтерді. Мұндай дәстүр қорқынышты жыртқыштардың болуына қауіп төндірді. Сонымен қатар Масаяма олимпиада өткізу ұсынылды. Қатысушылар марапаттар мен ақшалай сыйлықтар алады. Жарыс тартымды бола бастады, өйткені әркім жүлдені жеңіп алғысы келеді. Мен болашақ спортшыларға мысал келтіремін. Барлығы мені құрметтейді. Өйткені мен әрқашан жеңемін, көп жаттығам, барлығы соның арқасында. Биглайф табиғатты қорғау ұйымы жарыстарды өткізуге көмектеседі. Масаямға қоғамдық рейнджер бағдарламасы арқылы ақшалай төлемдер, әлеметтік жеңілдіктер және жұмысқа орналасу мүмкіндігі беріледі. Мұның бәрі арыстандар популяциясын сақтауға көмектеседі. Сарапшылардың айтуынша, бұл аймақ Африкадағы арыстан популяциясын азайтып, тіпті өсіп келе жатқан қорықтарды қоспағанда санаулы аймақтардың бірі. Біз қазір табиғатпен үйлесімді өмір сүріп жатырмыз. Жабайы жануарлармен бірдей жайылымдар мен суару шұңқырларын бөлсеміз. Біз бұрынғыға қарағанда көбірек пайда аламыз. Олимпиадада жүгіру, найза лақтыру, биіктікке секіру және басқа да пәндерден жарысады. Бұл жарыстарға Атлетикс Кенияның спорттық ұйымы назар аударды. Ол талантты жас Масаямға кәсіби дайындықтан өтуге көмектеседі. Косовоның солтүстігінде негізгі жолдар әлі де құлыптаулы. Этникалық сербтер оларды жексенбіде наразылық ретінде жүк көліктерімен және басқа да техникалармен жауып тастады. Мұның бәрі демалыс күндері Косовода бұрынғы сербиялық полиция қызметкерін тұтқындаудан басталды. Осыдан кейін сербтер мен Косово полициясы арасында қақтығыстар басталды. Құқық қорғау органдарына тіпті оқ атылды. Ал Еуроодақ полиция миссиясының көлігіне жарық шу гранатасы тиді. Алайда құрбандар мен зардап шеккендер болмады. Біз қозғалыс еркіндігіне кепілдік беруге және жол тосқауылдарын алып тастауға шақырамыз. Миссия мұны жүзеге асыруға көбірек уақыт сұрайды, сондықтан біз күтеміз. Сонымен қатар, Сербия Косовоның оңтүстігінде тұтқындалған барлық сербтерді босатуды талап етеді. Сонымен бірге президент Александр Вучич отандастарға нота әскерлері мен Еуроодақ миссиясының мүшелеріне қарсы зорлық-зомбылық көрсетпеуге шақырды. Осы уақытқа дейін бізге ештеңе тәуелді болмады. Олар бір жақтық адамдар жасаған кезде біз тіпті компаға келдік. Мәселе тек жазықсыз адамдар босатылама, Сербия муниципалитеттерінің қауымдастығы құрылама және Косово полициясын солтүстікке жіберуді тоқтатама деген сұрақ туындайды. Еуроодақтың сыртқы істер жөніндегі жоғарғы өкілі Джозеф Боррелл екі ел тарапты қақтығысты жоюға және келіссөздерге қайта оралуға шақырды. Ол сондай-ақ Еуроодақ өз миссиясының мүшелеріне қатысты зорлық-зомбылыққа жол бермейтінін ескертті. Айта кетейік, Косовоның солтүстігіндегі жағдай ел билігі 1999 жылға дейін берілген барлық сербиялық автомобиль нөмірлерін ауыстыру ережесін енгізгеннен кейін қысқа түсті. Этникалық сербтер бұған қарсы болды, өйткені олардың көпшілігі республиканың тәуелсіздігін мойындамайды және тек Сербия үкіметін заңды деп санайды. Осыдан кейін Косовода сербтер мемлекеттік мекемелерден, соның ішінде соттар мен полициядан жаппай босатылды. Екі жүз елу аяз ата мен бір гринч қайырымдылық ақша жинау үшін шаңғымен сырғанады. Олар Американың Мен штатындағы Санди өзенінің қысқы курортына келді. Мұнда 135 трек және 18 лифт желісі бар. Қайырымдылық жарысы $7500 жинауға көмектеседі.
Бұл ақша балаларға арналған білім беру және ойын-сауық шараларына жұмсалады. Ал Мексикада аяз ата киімін киген жүздеген адам жүгіруге шықты. Қашықтықты өз қалауыңыз бойынша таңдауға болады. Километр 5 немесе 10 болуы да мүмкін. Кроссқа бүкіл отбасы қатысады. Олар тіпті иттерді де өздерімен бірге алып жүреді. Бұл тек көңіл көтеру үшін, балалар да иттерді жүгіре алады. Мұның мәні адамдарға жақсы уақыт өткізу үшін Рождестволық отбасылық мереке өткізу. Мен спортты жақсы көремін. Мен үшін қазір жануарды өзіңізбен бірге алып жүруге болатындығы өте маңызды. Олар да отбасының бір бөлігі ғой. Ал Германияда аяз ата емес футбол жанкүйерлері жиналды. Гелденхеркендегі Ауф Шалке аренасына 16 мың адам келді. Бұл Шалке 04 клубының үй стадионы. Ол елдегі ең атақтылардың бірі. Оның 150 мыңнан астам жанкүйері бар. Соңғы 5 жылда олардың көпшілігі стадионда жиналып Рождестволық әндерді бірге шырқады. Сүйкімді, маған өте ұнайды. Ұйымдастырушылар тырысты, бұл байқалады, атмосфера жағымды, барлығы жақсы безендірілген. Стадион 62 мың көрерменді қабылдай алады. Мұнда 2006 жылы футболдан әлем чемпионатының матчтары, ал 2010 жылы шайбалы хоккейден матчтар өткен болатын.